Британский совет в Казахстане в партнерстве с NCOC в 2018 году запустил трехлетний инновационный проект по дистанционному обучению английскому языку в Атырауской области. В проекте принимают участие 7 средних общеобразовательных школ города Атырау, 1 средняя общеобразовательная школа в поселке Макат и Атырауский государственный университет имени Досмухамедова. Қашықтан беретін мұғаліммен өткен әрбір сабақ маған қатты ұнайды. Біздің сабақ қызыққа және де білімге толы өтеді. Цель проекта – улучшить качество преподавания английского языка через повышение квалификации учителей английского языка посредством их работы с дистанционными преподавателями с помощью IT-технологий. Бұл жобаға 2018 жылдан бері қатысып келе жатырмын. Жобаның бірінші жылының қорытындысы бойынша Шотландия еліне баруға мүмкіндік алған мұғалімдердің бірімін. Бұл онлайн-курстарда ағылшын тілі сабағында пайдалануға болатын өте тиімді әдіс-тәсілдер қамтылды. Учителя также участвуют в программе наставничества со своими дистанционными преподавателями. Уровень английского языка определяется с помощью APTIS-тестирования в начале и в конце каждого учебного года. По итогам учебного года выбираются учителя, показавшие лучшие результаты для поездки в Великобританию. Они проходят двухнедельный курс в колледже Эдинбурга. Мен бұл жобадан өзімен методикалық көмек алдым. Біз методикалық көмекті қашықтан оқытатын мұғалімдерімізбен бірге жоспарлаймыз, талдаймыз, талқылаймыз. Өте тиімді әдістер сабақты қолдануға. В каждую школу было закуплено оборудование – видеоконференция, телевизор, проектор, экран, микрофон, а каждый учитель получил планшет. В рамках проекта проведены 3 обучающих семинара офлайн и 1 тренинг онлайн для учителей английского языка, 3 встречи группы управления проектом, тренинг для дистанционных преподавателей по использованию платформ Zoom. Осы жоба менің оқытушылық мансабыма деген сенімділігімді арттырып, мен ары қарай өз білімімді жетілдіріп, халықаралық тәжірибеден өту үшін болашақ стипендиясына емтихан тапсырдым және де нәтижесін күтудемін. Осы жобаның ұйымдастырушыларына кәсіби мамандардан үйренуге мүмкіндік бергені үшін алғысым шексіз. В проекте приняли участие 11 учителей английского языка. По завершению первого года было принято решение увеличить количество участников проекта. Маған қатты ұнайтыны True, False, Describing Picture and a Quiz. Динара Уисымбаева бізге әртүрлі тапсырмалар береді. Біз оларды мұғалімнің көмегімен және де өзіміздің білім деңгейімізбен орындап түсіне білеміз. Ол аспанға, ол қыдырау ойнағының. Менің ойымша ағылшын тіл мен болашағыма өте маңызды. Егер де мен болашақта саяхатқа барып, жұмысқа тұрғым келіп, немесе жоғары оқу орындарына баратын болсам, маған ағылшын тілі өте қажет болады. Балам, түскі асыңды іш. Окей, just a minute. Поддержка социальных проектов является важной частью работы компании NCOC. Для нас принципиально важно оказывать поддержку населению Атырауской области в регионе, где мы работаем. Проект «Дистанционное обучение английскому языку» является уникальным для Казахстана. Он соединяет в онлайн-формате лучших педагогов в области преподавания английского языка с их коллегами в нашем регионе и любознательными учениками, жаждущими освоить язык международного общения на основе передовых практик. За 2 года успешной реализации мы слышим много позитивных откликов от учреждений образования, учителей, учеников и их родителей. Более того, наш проект оказался наиболее актуальным в свете ситуации с пандемией в мире и в республике и помог быстрее перейти на онлайн-обучение. От лица NCOC позвольте поблагодарить всех участников данного проекта. Это British Council Казахстан, дистанционные преподаватели. Отдельное спасибо руководителям школ участников проекта за личную вовлеченность и поддержку. Ну и, конечно же, самые теплые слова благодарности мы адресуем главным участникам проекта, преподавателям английского языка школ и Атырауского государственного университета, а также их старательным ученикам. Competitions like this are exciting events. They're also important as they encourage the development of English language skills among young people. They encourage soft skills development. They support the government's trilingual policy and they also contribute to Kazakhstan's overall development. Биыл алғаш рет оқушылар мен студенттер арасында Best in English бейне
байқауы өткізілді. Бейне байқаудың шарты бойынша қатысушылар ағылшын тілінде менің атырауым тақырыбында 3 минуттық бейне жазба дайындады. Қатысушылардың бейне жазбасын NCOC және British Council өкілдеріне құрылған топ бағалады. Қатысқандарыңызға және жеңіске ұмтылғандарыңызға үлкен рахмет. Thank you, British Council and NCOC.